Bilim günü elimizdin barlıq önerlerinde atalıp öttü. Oblıs akiminin orınbasarı Kanatbek Mädibek'ten katsumen şahardağı nomeri 43-cü orta mektepte Sıngırla Kümes Qonrau atı saltanatlı jıyın ıyımdastırıldı. Ayta ketek, mektep 1986-cı jılı boy kötürgen, bıyıl bilim ordasında 1420 bala bilim närmen susundaydı. Bugün 1-ші қыркүйек, яғни жаңа оқу жылы өзінің бастауын алмақ. Еліміздегі мектептерде дәл осы күні алғашқы қоңырау сыңғырлап жатады. Дәл қазір біз номері 43-ші орта мектепке арнайы келдік. Себебі мұнда Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Қанатбек Мәдібек келіп, оқушылардың қуанышына ортақтаспақ. Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Қанатбек Мәдібектің айтуынша, биыл облысымызда 494 мектепке 250 мыңға жуық оқушы келіп отыр. Биыл мемлекеттік бюджет есебінен 25 мектептен жаңадан құрылысы басталыпты. 17 мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Солардың қатарында номері 43-ші орта мектеп те бар. Өз кезегінде мерекеге ортақтасып арнайы келген облыс әкімінің орынбасары балғындарды білім күнімен құттықтады. Мемлекет өзінің есебінен, мемлекеттік бюджеттің есебінен 1-ші сыныптан 4-ші сыныпқа дейінгі оқушыларды ыстық тамақпен қамту мәселесін толық шешті. Сол сияқты мына оқулық мәселесі де оқулықпен қамтамасыз ету жұмыстары да осы мемлекеттік бюджеттің есебінен реттеліп отыр. Сондықтан білім саласына деген жалпы қолдау одан әрі жалғасын таба береді. Жыл сайын осындай игілікті жұмыстар өзінің жалғасын табатын болады. Сондықтан баршаңызға, әсіресе мына ұстаздар қауымына жасаған еңбектеріңізге береке берсін дейміз. Мына оқушыларымыз өте білімді, көркем мінезді жастардың қатарынан бола берсін. Мектеп табалдырығын алғаш аттаған бүлдіршіндер жиында ақшарма тілектерін жеткізіп, әсем әуенмен жалғады. Оқу ордасы директорының айтуынша, құрылыс жұмыстары толықтай аяқталып, бүгіннен бастап оқушыларды қабылдауға 100% дайын көрінеді. Осы жылы 1-ші сыныпқа 75 қазақ сыныптарына қабылданды, 40 бала орыс сыныптарына қабылданды. Жалпы 6 1-ші сынып ашылды. Ата-аналарымызға рахмет, бала-шағамызға осындай жарқын, ашық мектепке келгеніне өте қуаныштымыз. Жаңартылған мектебімізге оқу жылымызды жақсы қуанышпен бастаймыз деп отырмыз. Жазғы демалыстан кейін мектеп табалдырығын аттаған оқушылар да ерекше сезімде. Өйткені білім нәрімен сусындайтын оқу ордаларын, сыныптастарын сағынып қалған. Мен мектепті жақсы көремін. Достарыммен танысамын. Мектеп өте жақсы. Мен ол жақта көп достар табамын. Әріптер үйренемін. Барлығын үйреніп, өскенде жақсы болып шығам. Мен бірінші класқа көштім. Өзім достармен ойнап жүрмін. Өзім сабақты жақсы оқимын үйде. Өзім мамаммен сабақ оқимын. Оқушылардың биік белестерді бағындыруына ұстаздар қауымының еңбегі тікелей байланысты. Оқу жылы аяқталғанша білім қызметкерлері талмай еңбек етпек. Тахмина Дәлібжан, Ислам Қамшыбек, Азамат Бескенов, 77 News.